Мединаның жасаған мороженкасы. Сәлем, достар! Біздің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз тренде болып жатқан мороженое жасайтын боламыз. Міне, біз қауын сатып алдық, міне. Иә, достар, біз трендте болып жатқан қауын мен Мороженое жасайтын боламыз. Міне, бізде екі сгущенка и сливки. Иә. Және де M&M's, мынандай стаканчик. Иә, достар, біз мына қауынды кесіп дайындап қойдық. Қазір осыны морозильникке салатын боламыз, иә? Иә. Морозильникке салып қатыратын боламыз. 8-10 сағаттай где-то тұру керек. Потом біз оған не қосамыз? Сливки қосамыз. Иә, бірінші бізде сливки, потом біз мынаны қосамыз, және де потом мынаны, а потом мынаның үстінде мыналарды қоямыз, а потом уже нан ішінде салатын боламыз. Иә, мынаға мороженыйды саламыз, потом бетіне мынандай төменнен шашып шашып қоямыз, иә? Иә. Шоколадный. Достар, біз қазір мынаны морозильникке қоятын Иә. боламыз. Және де 10 минут күтеміз. 10 сағат, иә? Иә, 10 сағат, 10 сағат күтеміз да, потом біз төсектен тұру керекпіз, және де мынау бәрі столда тұрады ғой. Потом біз қайтадан түсіруге барамыз, иә? Иә, достар, сіздер үшін 1-2 минуттай болады, бізге біз үшін 10 сағаттай болады. Біз енді қазір ұйықтар алдында мына морозильникке қоямыз. Ертең азанмен тұрған кезде 10 сағаттай күтеміз ғой, в общем. Иә. Сол. Ал енді қатырайық, морозильникке қояйық, иә? Міне, достар, Медина мынаны қазір морозильникке салатын болады, иә? Салады. Міне, біздің ең суық холодильникіміз. Қандай қана? Ең суық морозильникіміз, иә? Иә. Міне, осы жерге қатырып. Қарасаңдаршы, міне, қатып қалған, міне, мына жері. Иә. Көрдіңдер ма? Ең суық холодильникі. Иә, енді бұл осы жерде 10 сағат тұратын болады. Иә. Достар, біз мына қауынымызды, міне, морозильниктен алдық. Енді біз осыған сливки қосатын боламыз қазір. Қараңдар, достар, міне, қатып қалған ғой. Иә, прям қараңыздар. Тік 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 тік. Қатып тұр. Енді қазір біз үшеуміз осыдан мороженка жасайтын боламыз. Абайда біз осындай мынандай какао. Айдина өзінше сөйлеп отыр ғой. Иә. Сол. Кішкене ма? Аха, кішкене құя ғой. Ортасына. Көрсетеді. Біз екі түрлі сгущенка алдық, мынандай. Потом мынандай алдық, үйдегі қалған. На, Иә. Көп салмасай. Көп құйылып кетті, достар. Мейлі, тәтті болады зато, иә? Иә. Езе бересің, иә, в общем? Шығарма. В общем, біз үшеуміз үш жақтан мороженка жасайтын боламыз. Тағы да кішкене мынадан қоса салайық. Иә? Алдында, алдында. Ойбай. Достар, енді біз осында сгущенка қосатын боламыз. Міне. Сгущенкасы бар ғой? Оны қосайық па? Мейлі, қос. Қасынан. Әкел, ашып берейін бе? Жаңағы мен сияқты көп құйып жүрме, иә? Әкел, мен істеймін. Істейді, істейді, қазір Айдина да істейді. Емес. Аха, істе ғой, сен де істе. О, жвачка, я. Потом біз мынау стаканчик, мынау стаканчикқа бәрін салатын боламыз. Ей, мен қасығым қайда? А, шетіндегі нені түсіру керек қой. Иә. Жаңа мұздалған қауынды. Ақырын, Айдина, шашыратпа. Бүгін бізде трендовый видео болайын деп жатыр. Иә. Мамам, қолым бар. Мам, болды. Міне, бізде қауын қатып қалған. И содан біз мороженое жасап. Шинжан опа. Білмеймін, біз бірінші рет жасап жатырмыз. Иә. Бола ма, болмай ма? Екінші рет біз арбуздан жасайтын боламыз. Иә. Егер осы видео қызық болса, лайк басыңыздар. Тағы да қандай Комментарий жазып, подписка и тіркелуге ұмытпаңыздар. Иә, достар, тағы да қандай фруктыдан осындай жасауға болады, бізге комментарияға жазып кетіңіздер. Арбуз да, арбуз ба или Манго да, я манго. Ананас па? Я ананас бар еще. Қайсысы дұрыс, соны жазып кетіңіздер. Біз Или арбуз. Иә, біз соны келесі жолы соны жасайтын боламыз. Я. Еще біз айтындай осындай какао. Өзі сүріп кетеді ғой сонда. Иә. Оны тоже тыңдарыңдар, иә? Еще біз арбуз аламыз. Иә, арбуз аламыз, дұрыс айтасың. Менде көрсең, отырасың ба сен? Басың көрінбей жатыр. Иә, осылай, ха? Біз базойды. Бізді түсіретін адам жоқ, сол үшін біз камераны кішкене үстіге көтеріп қойдық. Иә, штативпен, штатив бізді өзі түсіріп жатыр ғой, иә? Иә, штативті биік қойып қойдық. Столда қазір ол тұр, столда. Мен көрдіңдер ма, міне стол бізде. Осындай стол. Может, тағы кішкене сгущенка қосып жібереміз, тәтті болсын деп, иә? Иә. Сливки жететін шығар. И мынаны. Мен слишком көп емес па? Слишком көп емес па? Ну, давай. Болды, жетеді. Все, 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 молодец. Всё. Просто көбісі жазып жатады, тәтті емес, сладкий емес. Көбісі айтып жатады, қауын тәтті емес, тәттісі аз деп. Сол үшін біз сгущенканы Және де бізде міне. Қанда? M&M's. Қанда? Тәтті. Бітті ма? Айдинаға уже ұнап жатыр. Мороженое сияқты ма? Прям қауындың дәмі сияқты ғой мороженое. Мен қауыннан жасап жатырмын. Қашықтасы. Жей ғой, жей ғой. Бізге Айдинаға уже мороженкасы ұнап жатыр. Ha, бүйтіп ауыстырамыз да, тоқта. Иә, мына жақ. Мұз болып қатып қалған ғой тура. Иә, прям күшіміз әрең мұзға жетіп жатыр. Иә. Оңай емес екен. Иә. Міне, қараңыздар, достар. Жеп жеңіл, жеп жеңіл емес екен ғой. Иә. Прям қатты қатып қалған ғой. Уже оңайшылықпен жасай салатын мороженое емес екен. Шашатын ба? Кешірші, жаным. Кешір. Маған прям ұнап кетті ғой. Да? Күшті ма? Бізге тәтті. Балаларға уже ұнап жатыр мороженкалары. А мен біз бауылда беспін. Сен кімсің? Айдимыз. Айдина, Медина, Айдина, Медина, иә? Ой, Айдинаның, Мединаның каналға тіркелуге ұмытпаңыздар. Может, осыны салып аламыз? Мам! Потом. Тоқта, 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 одан оған қоспа, болды. Мынау жетеді. Мам, мынау Айдинаға. Қазір сап береміз, сап береміз, үстінен саған M&M's саламыз. Жүре ма? Одан керек емес, оның тәттісі жоқ. Оның керек емес. Давай. Мам, Әкел, мен сап берейін бе? мен Бүйтіп жақындатып ұста. Как будто прямо мороженое. Болды енді. Қазір Айдинаға сап береміз, иә? Мхм. Достар, шынымен мороженое сияқты. Анау қауындан істеген сияқты, иә? Мхм. Әкел. Міне, достар, мынандай мороженка. Екеуміз қоямыз, иә? На, сен. Мама, сен өтіне. Міне, қойдым. Жемеймін. Мына ол жемейді. Бізде Айдина негізі қауынды особо жақсы көрмейді. Міне, достар, Медина өзі мороженкасының үстіне мынандай M&M's. жасап жатыр. Дай, дай. Міне, достар, Мединаның жасаған мороженкасы қауыннан. Қазір M&M's-пен қауынның дәмін көретін боламыз. Қандай мороженое болған. Лықты, лықты, лықты. Да, ұнады ма саған? Тура мороженыйның дәмі ұқсайды ғой. Да, мороженое дәмі. Иә, прям мороженое ғой. Иә, достар, шынымен де қауынмен мороженое жасауға болады екен, иә? Еще M&M's-тен осындай разноцветный болып кетті ғой. M&M's мынандай разноцветный болып кетті. Маған прям қатты ұнады. Тағы жасаймыз ба осындай? Иә. Екінші видеода біз арбуздан жасайтын боламыз. Иә, достар, сіздерге егер біз мороженое жасағанымыз ұнаса, лайк басып кетіңіздер. Тағы да қандай мына фруктыдан мороженое жасауға болатынын бізге комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, Достар. Либо кокос, иә? Иә, кокос па, ананас па. Иә. Или апельсин ба? Иә, но біздің қыздарға мороженое ұнады, екеуісі де жеп отыр. Сіздерге де кеңес береміз жасауға. Сол, всем пока. Пока. Пока.